Ассаламу алейкум достар. Жылқы бордақылау туралы кішігірім видео түсірейін деп жатырмын. Мінекей мына үшеуі бұрыннан алынған, мына төртеуі жақында алынған, мына жерен и тағы да біреу. Әрқайсының ара қашықтығы қанша, потом ақыр қандай болып жасалған, соң бәрін қазір түсіремін. Қандай жем су беремін, қандай шөп, суғару әдісі қалай, соң бәрін қазір түсіріп беремін. Соңына дейін көріңіздер. Қазір кешкі жем беру уақыты, соның алдында біз су береміз. Су берердің алдында ақырын мен сыпырып аламын, өйткені мынандай шымшықтардың малақтары болады. Шымшықтармен қалай күресесіздер, соны жазып жіберіңіздер комментарийде. Ақырымыз уклонмен жасалған, сондықтан мінекей шлангты лақтыра саламыз. Суды қосамыз да, жылқылар суғарыла береді. Мінекей бәрі ішіп тұр. Кешкі жем берердің алдында су. Мінекей самотеком өзі келеді, бұлайша. Көрініп тұрма сіздерге? Жайлап су келіп жатыр. Бұлай ағып келеді де бәрі шығып кетеді. Ақырдың соңында мынандай труба қалдырдым. Осы трубадан бұлай ары қарай шығып кетеді. Мынақа шлангы жалғап қойсаңыз, огородтарыңыз суғара бересіздер. Мінекей. Тағы да айта кететін нәрсе, ақыр түп-түзу емес. Мынаяқта да склон бар. Өйткені су чисто мынамен өтеді. Кішігірім уклонмен бәрі жасалған. Осы жерде қазір 9 жылқы тұр. 2 шелектен 18 шелек артасу бұл нереальный нәрсе, сондықтан сіздер де осындай суаруды жасаңыздар, өте оңай. Шлангтың кранын қосып қоясың, өшіріп қоясың, болды. Бір 7 минуттай болды, су енді келді. Мінекей. Ағып кетіп жатыр. Әп-әйбат мінекей. Кішігірім речка, өзен. Жемге келетін болсақ, мен осындай 3 кружка арпа берем, ұнтақталған, дробленый. И 1 кружка бидай ұнтақталған, мінекей. Осыны берем, и үстінен тұз салып қоям, қазір дайынын көресіздер. Білмеймін дұрыс па, дұрыс емес па, бірақ мен сумен араластырамын. Осындай каша қылып араластырамын, содан кейін мен анша бір уыздай тұз үстінен сеп жіберем и ақырға төге салам қазір. Бәріне таратып жіберем, көресіздер. Орта есеппен бұл шелекте 1,8, 1,9 килограмм жем. Күнделікті жейтінім сондағысы 5,5 немесе 6 килограмм жем жейді. Бір бас, бірақ бұған бір 3 аптада үйретемін. Аз-аздан бастай берем. Кейбір жақлар өмірінде жем жемегендіктен аз-аздан бастайым и осыған келтірем. Осылай 5 шелектен әкелем, 2 подход. Мінекей бәрі күтіп тұрады. Аппетит конкретный. Қазір таратып жіберем. Так, көрсетем. Мынаған азырақ берем. Күніне 1,5 кило ғана жейді. Қалғандары бәрі нормамен. Мінекей кашалар тұр, бәрі жеп тұр. Қызғанат істейін деп тұрып. Мінекей жеп тұр, бәрі тозын, бәрін қарамайды. Все, приятного аппетита. Мынаған кеселмен берем, өткен шашады. Сізге ақырдың параметрларын айтып берейін. Алдыңғы стенка 16 сантиметр, артқы стенка 12 сантиметр, ішкі жағы 41-45 сантиметр, мынаның ұзындығы 60 сантиметр, мұнаныкі 70 сантиметр жерден. Бәрі бетондалған, іште бәрі бетон. Жылқылардың арасында ара қашықтық 1 метрден 2 жағынан байланған, және де трубалар қойған, өткені бір-біріне тепсе, тұрсат, сондықтан бұлай осылай бәт тұрады. Үстіңгі труба 70 сантиметр, мінекей ақырдан 70 сантиметр. Мойнына дейін труба 70 сантиметр ақырдан. Қайтадан айтайын, мына алдыңғы стенка 12 сантиметр 75 биіктігі, жылқыларға жақын стенка 16-15 сантиметр, ұзындығы 60 сантиметр, ақырдың іші 40-45 сантиметр, жылқылардың арасында 1 метр. Және трубалар қойылған, и үстінен тағы да труба, өткені жем шөп шашпас үшін болды. Жылқының тұратын жері 2 метр, ара қашықтық арасы 1 метр. Сонда ұзындығы
2 метр болып тұр жылқының тұратын жері. Бұл өте көп, 1,80-де жетіп қалады деп ойлаймын. Және де жылқылардың арасы 1 метр емес, 90-85 сантиметр жетеді деп ойлаймын. Мына стенканы, ақырдың стенкасын көтеруге болады жылқыға. Менікі 60 сантиметр, бұл кішірек болып тұр. Және де асты пол, өйткені бетон болса сәл суықтау болады деп ойлаймын. Ары қарай кішкене жылыпты бітіруге үлгермедім. Оны да істеймін бетондап. Қазір шөп таратқанды көрсетемін, қанша шөп кететіні. 9 бастан осындай 4 тачка малақ шығады күніне. Бұл мына 31 июльден бастап жиналған малақ. Былтырғысын сатып жібердім. Ары қарай негізі график деген режим пайдалы шығар деп ойлаймын. Пайдалы нәрсе, өйткені жылқыда аштықта болу керек. Жемді мықты аппетитпен жейді. Күні бойы шөп жеп тұрсаң, жеміңіз керек емес болып қалады. Көбінесе жеммен семіреді ғой. Менің графигім таңғы 7:30-да басталады, 8:30-ға дейін қарап тастаймын. Түсте 1-ден 2-ге дейін, кешке 6:30-нан 7:30-ға дейін. Түнде шөп салмаймын. Күнделікті 9 басқа примерно 3 түк жоңышқа кетеді, қазір көрсетем. Ары қарай айттым. Примерно бір норма 5,5-6 килограмм жем берем. Жемнің менде қандай жем екенін айттым. Қазір шөп таратуды көрсетемін. Күн батып барады, сондықтан шөп беруді үлгеремейтін шығармын. Шөпті негізі жем бітіргеннен кейін жарты сағат 40 минут өткеннен кейін беремін. Мына екеуі менен қорқады, сондықтан жоңышқа бір пресс әкелем, мына тастаймын. Жіптерін шешемде бәріне берем. Кішкенеден. Бәрін жейді, нормально, еш шашпай. Мына жағына да, ар жағына да жоңышқа шөп құламайды. Болды жоңышқа шөп берілі оп-оңай. Бұл видеоны мен қазір жұма күні түсіріп жатырмын. Ертең сенбі күні мына қаратай сойылады. Желіктеп, сондықтан бұл видеоны монтаждап бәрін бірге қостамын. Қанша килограмм ет бергенін, қазысы қандай болып шыққанын. Мына қаратай сойылады ертең. Примерно 2 айдай тұрды атқорында. Малға осы 9 басқа қарауды қанша уақыт алады десеңіз, суғарам, бір 5 минут уақыт кетеді, 5-10 минут. 15 минутте жемдерін тарап тастаймын. Тағы 10 минуттай малақтарын алып тастаймын. 35-40 минутте кетеді. Содан кейін шөп салғаным бір 5 минут. Күніне бір 40 минут 3-ке көбейтеміз. Сонда бір 2-2,5 сағаттай кетеді, 9 басқа қарауды. Бірақ бәрі оңай деп ойлап қалмаңыздар. Жылқыға қарау қиын негізі. Бір әрқайсысын алсам, бір 3-4 минут айта аламын. Мынаның қандай проблемалар болған. Например, қаратай мені бір 3-4 рет тепкен. Нормально удар болған. Содан кейін сарытай босанып кетіп, ананың аяғын бычыт болып төбелескен. 3 күн тұрамай қалды. Қаратай жазда. Сондай моменттерде болады. Оған да дайын болыңыздар. Ертең мына тай сойылады, қазір көріңіздер до конца. Тағы да ұмытып кеттім, күніне бір рет мынандай тырнамен малды қышимыз. Кішкене кайфтап қалады. Қараны емес, көкті таңдады клиенттер. Үйдің алдында осындай бойня бар. 20 мыңға сойып желіктеп қазысын айналдырып берді. Көк 265 мыңға түскен еді. 2 айда арпа, бидай жоңышқа 70 мың кетті. Қасапшы 20 мың болады, 355 мың. Бармақтан асты 2 елге сәл жетпеді, қазысы 210 кило болды. 2100-ден саттым, бірақ келестен 2200-ден сатамын. Өткені ет өте сапалы. Клиенттер разы. Бір 85 мыңдай пайда қалды. Бұл 2 ай 10 күндік еңбек. Мінекей. Енді мына ақыр, пол және трубаларға қанша ақша кеткенін айтайын. 10 метр ақыр, пол скатпен артқа қарай зәр ақ кететіндей. 23 қап цемент, 1400-ден бір зил сникерс, 22 мың бір зил отсев, 17 мың браулар қалды сәл. Арматура 40 мыңға, пол ағаш пол 40 мың, және трубалар 55 метр, тоже 40 мыңдай болды.
бәрін қоссақ 210 мыңдай болды, бірақ неше түрлі расходниктар болды. 225 мың кетті деп ойлайық. Бәрін өз қолымызбен істедік, жұмысшының ақысыз. Енді соңда мен сіздерге айтарым, мына тай сойылады демалыс күндері. Мінекей үсті диван баптар семіз дайын, железно бармағы бар. Жілікке жазуыңызға болады, 18-20 килограмм болып шығарады. Алтын Орда жақ, қазы бәрі ішінде. Осындай көрген үшін рахмет. Осы видеоны барша туыс WhatsApp группаларға таратсаңыз мың алғыс. Сау болыңыздар.